армысыздар аймақтың басты арнасында жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Бүгін күллі мұсылман үшін қасиетті саналған Рамазан айы басталды. Ақ ниеттілікпен 30 күн оразаға кірген отандастарды ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев құттықтады. Барша құрметті отандастар, баршаңызды қасиетті Рамазан айының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл бүкіл әлемдегі мұсылман қауымы үшін рухани жаңару мен жаңғыру кезеңі. Рамазан айында әрдайым ырыспен ынтымақ, ізгілікпен мейірім салтанат құрады. 30 күн оразада мұқтаж жандарды қолдап, қайырымдылық көрсету игі дәстүрге айналды. Өкінішке қарай, биылғы Рамазан айы төтінші жағдай кезеңіне тұспа-тұс келіп отыр. Сондықтан жамағатты Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұсынымдарын орындауға, індетке қарсы күресте бірлік пен жауапкершілік танытуға шақырамын. Біз Қазақстан халқы қанымызға сіңген қадір-қасиеттің арқасында кез келген сынақтан абыроймен өтеміз деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке және толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Індетті ауыздықтауда алғы шепте жүрген 1448 жетісулық дәрігерге үстемақы тағайындалды. Бүгінгі таңда медицина қызметкерлерінің алды бұл жәрдемді алып үлгерді. Облыс әкімдігі қолдауымен бір реттік сыйақыда беріліп жатыр. Жалпы өңірдегі ахуалды облыстық денсаулық сақтау басқармасы өкілдері баяндады. Қазіргі таңда облыста қауіпті вирусты жұқтырғандар саны 73 адамға жетті. Мамандардың айтуынша, олардың жағдайы тұрақты. Барлығы өңірдегі емханаларда ем алып жатыр. Тоғыз адам емханадан жазылып шықты. Оның ішінде бір аяғы ауыр әйеліміз емделіп шықты. Екі азаматтарымыз Алматы қаласына ем алып жатыр. Қалғандары осы Алматы облысының мекемелерінде емдерін алып жатыр. Бүгін күнде олардың жағдайлары жақсы. Жетісулық медицина қызметкерлеріне жалпы құны 100 миллион теңгеден асатын қорғаныш амуницияны қайтарымсыз берілді. Бұл COVID-19 вирусынан қорғайтын арнайы костюмдер. Ең қажетті құралды сатып алуға Universal Energy Казахстан компаниясы мен қазақстандық Асқар Алшынбаев, Евгений Фельд, Нұржан Бекшенов, Есенғали Бәйменов және Райымбек Баталов сияқты кәсіпкерлер демеушілік жасаған. Олар қауіпті індетпен күрестің алдыңғы сапында жүрген Алматы облысының медициналық және басқа да ұйымдарына гуманитарлық көмек жүктерін жеткізіп берді. Көп рет пайдаланатын дупон костюмдері, инфрақызыл термометрлер, маскалар, респираторлар, қорғаныс көзілдіктері Қытай Халық Республикасынан сатып алынып, Қазақстанға арнайы рейспен әкелінген. Қазір өңірдегі әр аймаққа бөліп беру үшін облыс әкімдігіне тапсырылды. Облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы Баталовтың атынан Universal Energy Қазақстан компаниясының құрылтайшылары Инан Болат Әбілов пен Ораз Жандосовтардың көрсеткен қолдауларына, қамқор ниеттеріне алғыс айтамыз. Бұл заманауи жеке қорғану құралдары біздің медицина мамандарына коронавируспен күресте үлкен көмек болады деп сенеміз. Еліміз аман болсын. Туған жерлеріне оралды түсіністікпен қаралық. Кеше кешқұрым жетісулық 64 азамат арнайы рейспен Атыраудан Алматыға жеткізілді. Олардың барлығы теңіз Шевройл кәсіпорнында еңбек ететіндер. Төтінше жағдайға байланысты жұмыстары тоқтап үйлеріне қайтқан. Жолаушылардың барлығы Қапшағайдағы шипажайлардың біріне жеткізілді. Тегіс карантинге жатқызылды. Келісімен барлығынан коронавирус инфекциясының бар жоғын растайтын сараптама алынды. Нәтижелері таза шықса, жолаушылар тұрғылықты жерлеріне қайтарылады. Облыс әкімі тапсырысымен тұрақтаған демалыс орнына барлық санитарлық, дезинфекциялық шаралар жүргізіліп жатыр. Бүгін елімізде коронавирустан тағы 4 адам қайтыс болды. Қайғылы жағдайдың бірі Шымкентте, екеуі Алматы және үшіншісі Нұр-Сұлтан қаласында тіркелді. Осылайша Қазақстан бойынша қауіпті індеттен көз жұмғандар саны 24-ке жетті. Ал вирусты 2334 адам жұқтырған. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сай, республикамызда бұл дерттен 568 науқас емделіп шықты. Талдықорғанда тазалық жұмыстары ретке келген сыңайлы, алайда қала сыртындағы саяжайлар қоқыс полигонына айналғандай. Бұл келеңсіздікке тұрғындар наразы, әрбірі саяжай тазалығына қатысты реніштерін жауапты пик өкілдеріне ескертуден шалыққан.
Қызылтас саяжайы көрініс көңілгі өншітпейді. Тұрғындар тұрмыстық қалдықтарды шашып, үйіп тастаған. Жиі кездесетін құбылыс. Жиналған қоқыс дер кезінде шығарылмайды. Адамдардың салғырттығы, салақтығы. Кесірінен айналасы иістене бастаған. Ал жауаптылар болса, бұл жерлерді қараусыз қалған қоқыс аймағы дейді. Жақын арада тазалық жұмыстары басталатынын айтады. Рұқсат берілмеген қоқыс үйінділерін жинауға конкурстық рәсімдер жүргізіліп аяқталды. КСМ ЛТД деген мекеме. Қазір келісімшарт жасау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Келесі аптадан бастап сәуір айының аяғында жұмыстар басталады. Сонымен қоса геопортал арқылы анықталатын нүктелерде тазалық жұмыстарын жүргізілетін болады. Жалпы сомасы 4,5 миллион теңге. Енді осы жұмыстардың көлемін мамыр айының аяғында аяқтаймыз деп ойлаймын. Ал қала аумағындағы шағын аудандар жағдайы қалыпты. КСК-лары жақсы жұмыс істей ме, әлде тұрғындары мәдениетті ме? Әйтеуір аулалары таза. Күнделікті қоқыс шығарылып, аула таң атысымен тазаланып тұрады дей жауаптылар. Тұрғындары да аула тазалығын сақтауға өз үлестерін қосуда. Тұрғындар тазалық сақтаса болғаны, тазалықшылар жұмыстарын тиянақты атқарады. 5 күнде 6 күнде шығаратымыз. Қазына күн жылынғаннан бері 3 күнде бір шығарамыз. Иіс шықпасын деп, жаңағы иістенбесін деп. Содан кейін әртүрлі немен хлоркімен жаңағы қолымыздан келгенше обрабатывать етеміз ол жаңағы контейнер, подземный контейнерлерді. Шаһар тазалығын ретке келтіру жұмыстарына 32 техника жұмылдырылған. Қаланың таза болуы ең алдымен тұрғындарға байланысты. Тазалық ортақ іс. Дегенмен тазалықшылар өздеріне міндеттелген жұмысты ұмытпаған абзал. Мамандардың айтуынша алдағы уақытта қалада жалпы саны 14450 қоқыс жәшігі орнатылып, 5600 тонна күл қоқыс шығару жоспарланған. Рахат Рахымжанов, Ерлан Азанбай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Текеліде сауда үйінің терезесін сындырған азамат ұсталды. Оқиға түнгі 3:30 шамасында болған. Жергілікті полицияға дүкеннің әйнегін белгісіз біреу шаққаны туралы хабар түскен. Жедел іздестіру барысында даладағы бейнебақылау камераның көмегімен құқық бұзушыны ізін суытпай анықтапты. Бейнежазбада ер адамның аталған дүкен иесін теуіп жатқаны анық көрініп тұр. Ұсталған азамат өз кінәсін толығымен мойындады. Бұл әрекетін құрбысымен араздасып қалған соң ашумен жасағандығын айтыпты. Аталған құқық бұзушылыққа орай Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабына сәйкес хаттама толтырылды. Төтенше жағдай тәртібін бұзған тұлға сот шешімімен 2 тәулікке қамауға алынды. Қазіргі уақытта 1992 жылғы толған күдікті уақытша ұстау изоляторына тоғытылды. Табиғаттың тосын сыйы таусылар емес. Қазгидромет қызметінің мәліметінше алдағы күндері салқын жел тұрады. Ауа температурасы +20-3 дейін төмендейді. Тіпті жауын шашын болып қар жауы ықтимал. Батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін барады. Ал мамырдың алғашқы 10 күндігінде ауа температурасы түнде +10-15 күндізгі уақытта +31 градусқа жоғарылайды. Будут усиление ветра. 25-ші сәуірден бастап жел тұрады. Найзағай ойнап, жауын шашын жауат. Ауа температурасы түнде 13 күндіз 25 градусқа дейін барады. Мамыр айында жауын шашын жиі болады. Тіпті бұршақ жауады деп күтілуде. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.